Исәмісіз, құрметлі туғаннар, достлар, әлігі қал 2004 елінің 7 сентябрында болған. Исмаил деген білекей ауылда ешеген деп бір малай, Ерек Султанулы. Күнлерден бір күнні аңа елғыз ешеу тудырған. Әтияне, қайырлы ертелер. Міне, салқын қышларда яқынлаша. Ялғыз иқлаулары бегірек ауыр екен. Еш табарған кібік, әтей, үйленірге уақыт жетті ақыры. Әмі ләкен, жүнлі қызлары бітіп кетті бетелі аны. Олым, үмітсіз шайтанғына дей. Міне, мені сір итіп, сен сір итіп, бабайдан қалған бір хикмет нәйтен мен сен. Сен мұны енді ұнықларыма жеттірсің, келелі мұнда. Бабай мені, сенің 9-шы бүгін бабаң әбіні іздегенде шушылықтан пайдаланған. Сен де мені шушыны бисмиллағын айтып, жіберіп қарады, сенға насибы келіп шықмас мекен. Рахмет, әте. Рахмет. Әте, ярар, оқыны атсақ атырбыз. Әмі ләкен оқ түшкен жерге, яғни болашақ қатын ярына бетмінді қияфетті барып болмай? Әй, достым, йоққа біршыласың. Міне сені тылсымлы жәйме, шуның ердемінде сені костюм сөлар біз. Әйді, бас. Қадырлы қатылайым. Хәм олар ұзын-ұзақ ғымыр кешірелер. Исәмісіз құрметлі... Йоқ жан, исәмісіз құрметлі достар. Не напрягайся ты. Күннерден бір күн...
Туйдырған. Типа, знаешь, и так, хап, и вот туйдырған. Озын, ұзақ, матур, кешіргенлер, кеткенлер. Берегелі, пожалуйста.